Алматы зообағы 77-ші маусымын аяқтады. Тәрбиелеу орындық және еріктілер сияқты үш жаңа жобаға серпін берген зообақта аумақты көркейтуге арналған қосымша тәсілдер қарастырылған және жануарлар тұрағы да бар. Бүгінде бұл жерде 5000-ға жуық жан жануардың 330 түрі бар. Оның үстіне олардың 77 түрі Қазақстанның Қызыл кітабына және табиғатты халықаралық қорғау одағына енгізілген. Зообақтың арқасында тірі қалған аттардың барлығы Пржевальскийден әкелінген, тіпті отанында еркін серуендейтін гобиде пайда бола бастады. Сонымен жоба жөнінде. Биылғы жылы зообақта 30 орындық орнатылды. Бұл жерге келіп кетуші кез келген тұрғын аялдай алатын бұл орындықтардың әрқайсының жалғалу бағасы 28 мың тұрады. Ал жануарды асырап алу таңдауыңызға қарай. Мысалы, пілді асырап алу жеке тұлға үшін жылына 400 мың тұрса, ал мекемелер үшін 5 миллион төлеуге тұра келеді. Еске сала кететін жайт, қазір бұл бағдарлама уақытша тоқтап тұр. Алайда келесі маусымда жаңа мекендеушілермен жаңартылатын болады. Біз үнемі жануарларды ауыстырып отыру, жаңаларын алдырту, оларды жұптастыру жұмыстарын атқарудамыз. Мысалы, бізде еркек тапир да, еркек сусир да бар. Соларға жұп іздестіру үстіндеміз. Тіпті кейбір түрлерінде қарап қойдық. Келесі жылы күн жіли сала алдыртамыз деген ойдамыз. Зообақты жаңарту жұмыстары келесі жылы басталмақ. Мекеме басшылығы сендіргендей 5 жылдан соң тұрғындардың көмегімен Алматы зообағы жаңа кейіпке енеді. Жаңа торлы орындар, көркем билеттер қолданысқа еніп, қызметкерлер арнайы киіммен жүреді. Сонымен қатар бұл ұжым келесі жазда цирктық қойылымдар ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Өйткені бұл жерді мекендеген жануарлар қыстық торларына көшті. Жалпы мұндай суықта жыртқыш, экзотикалық құстар және теңіз жануарларын үйде де тамашалаған дұрыс.